Аға, енді хабарласып жатқан адамдар көп. Мен кейде не айтарымды білмей қалам, сондықтан осы туралы айтып кетсек, осы әңгімені қозғап кетсек. Мына мүмкін сіздің көмекшілердің телефондарын жазып қоямыз ба? Бұл енді қазір енді осы уақытқа дейін халық, яғни бір халықтың, енді халық деген біз қазақ болғаннан кейін, ұлт болғаннан кейін қаншама біз ұлттардан тұрамыз. Осылардың бәрінің мүдесі не болды? Біздің мүдесі осы дін имамдарының арқылы, ел билеушілер арқылы, заң арқылы осылай қорғалды да мүдесі. Сол олар өзінің сол білім тұрғысында, олар өздерін халық кәдімгі үлкен бір халықтың бір басшылары болып есептелді. Сондықтан енді сөйтті де олардың пәтуалары, солардың бәрі заңмен бекіп отырды. Айналып келгенде шындығында халық ең ашылық көпшілікке байлану, көпке бағыну керек та, көп халық болу керек деген. Көп ана, көп түкірсе көл болады дейді ғой. Халық сондай болу керек. Сол халықтың атынан сөйлеп атқан біз өлілер, өлі көп па, тірі көп па дейді ғой. Біз өлілердің артынан осындай аманатын, хабарын жеткізіп атқан біз халықтың жауына айналдық осы уақытқа дейін. Енді уақыт келді, дүние кезек дейді. Халық өзін қолына ала бастады деген. Міне, енді халық ұғымы пайда бола бастайды. Яғни біз қазақ халқы, біз не, бізге не керек, біздің мүдеміз не, мақсатымыз керек, соны қалыптастыруымыз керек та. Біздің асқақ мақсатымыз, мүдеміз болмаса, біз осы қала салдық, 30-50 боламыз, соныменен 40 боламыз дейтін болсақ, біз құрдымға құлаймыз. Біз қандай боламыз? Біз рухани әлемге ақыл айтатын, біз мына бұрынғы ата болан қалған мирастарын сол әлемге танытатын, сол жолы жоғарғы мүдеге жетім соны қоя білуіміз керек. Әр адамның өзінде, өз ата басында жатқан әулиелер бар, батырлар бар, небір ғұламалар бар, соларды онды жарыққа шығару керек. Олар өле емес, тірі, бірақ жарыққа шықпай жатыр. Сол жарыққа, рухани тұрға жарыққа шығу керек, сол ақпараттар жариялану керек. Сондықтан енді мен мынандай бір тағы ұсынысым бар да, қазір осы мынау тыңдап жүрген шығар, мына ақпарат басында жүрген ғұламалар, ғалымдар, ел білушілер бар. Біз қазақ халқына мысалы біз неге мұқтажбыз? Біз неден дамуымыз керек? Математика, физика, химия ол пәндер бір деп қой. Біздің философиямыз, психологиямыз ол бір деп қой. Біз оған кіреді. Сонан кейін біз мына өндіріс шаруасында бар ғой мысалы. Мал бағудан бастап бүкіл әскери дағдымыз бар. Бүкіл бар мына кешегі сандық технологиялар, олардың бастарында бір жүйе ғой мінекей. Экономика. Осылардың бәрін түзу керек те, қанша шығады? 100 бағын, елбасымыздың 100 қадам деген, мысалы 100 түрлі қазақтың белгілі бір өзінің мақсаттары бар, меңгеру керек. Компьютерді меңгеру керек, мысалы, жоғары дәреже. Мына отырған мына табиғатты, мынау жарысын енді меңгеру керек деген сияқты ғой енді. Осылардың бәрін басқару тетіктері ғой. Сол 100 басқару, мүмкін 200 болар. Сол басқарып тетіктерін меңгеру керек та, біз сол ата жолынан, сол осы бізден, сол Құдайдан сұрап, соларға қандай мамандар дайындауға болады, біз сол жоспарды біз мойнымызға алайық мінекей. Мысалы компьютер саласынан әлемде жоқ сол программа жасайтын маман осы қазақтан шығады. Дәрігерлік саладан барлық қай саласынан болсын әлемде жоқ, әлемде осы емделмей жатқан бар аурудың сосын кілтін тауып соны Нобельдік сыйлық қорғайтындар бізден шығады мінекей. Нобельдің сыйлықтарының бәрін қазақ халқы жеңіп алуы мүмкіндік бар мінекей. Осы тақырыпты да әрі қарай ойлану керек. Енді жаңағы айтып отқан мынау сол сырқат белгі дейді енді. Біреулерге сырқат белгі қойылып жатса айтады да артын көреді да қамшы алу десе, о мен қашан қамшы аламын дейді да. Келіп қамшы алғым келеді дейді, келгім келеді дейді. Мен де оны сөйлесейін, алдын ала деген сырқат белгісін қояды, бір тазалықтан өту керек, сосын барып қамшыға алуға келесіз деп. Сол туралы айтып кетсеңіз. Енді бұл жерде мен бұндай жағдайда ең бірінші мен өзің жауыңды бағалау керек та. Мысалы мен қазір ең бірінші анау кімді ешкімді мынау тіптен елбасының өзін қазір сол байланып тұрған қазаққа оны аңдымайды. Ең бірінші қазір оны отырсам осыған қарама қарсы ібіліс мені аңдиды да. Мен әрбір қадамым, әрбір мен санап есептеп жүрмесем мені сүріндірсе ата жолын сүріндіру оңай да бүкіл. Өйткені білім қазір тұр ғой, тоқтату керек. Сондықтан сол білімді тоқтатуға қадам жасалды, мен өз үйден қашып кеттім бала шағымнан. Өйткені ол бала шағам ол жаққа қалатын болсам міндетті түрде мен қақпанға түсем. Тамақ бар, басқа бар, я болмаса ашуланып ұрсасың, анауың дұрыс емес дейсің, олар қарсы болады да мен өз баламды өзім құлатам. Сол олардың әңгімесін тыңдамасаң оны. Сондықтан енді бұл жерде қазір сондайлар анау қарама қарсылықты маған жақындатуға тырысады да, құлшыныс бәрінде тұрған. Тек сізге барайықшы дейді да, оған сен түйе бер десең де берейін деп тұр.
Ол көрдің бе, ол қана дүниеме жоқ. Бұл жерде маған дүние керек емес. Сен әуелі сол екі орта қазір оқпан тұр арамызда. Сен соны әуелі сен оқпанды оны орды, сен әуелі түзеу өзің. Сонан сен жол тауып кел деп, ол үшін не дайындық. Сол үшін мына тылсым тобын мына топтарды асып отқаным сол. Ана дайындайтын, я, чаттар тұр, сен чаттарда өзінің адамды, өзі сол сонан өткендер бар да. Өтіп жатыр ғой басынан, өтіп жатыр. Қанадан қалай өтті, киімнен қандай нығмет болады, қандай қарсы болады. Хабарласқан адамдарды, егер олар келіссе, чатқа қосады. Иә, соған қосу керек. Сосын солар, иә, солар көмекшілер, солар дайындайды, не істеу керек. Сонан кейін, мысалы, қазіргі енді бұрын уақытта бізден қамшы басталды, оң етті. Кез келген адамды қамшылай беретініміз, ол тақияны сүйжетін кигізе саламыз, я болса дәретті сүйжетін алыстырасам, өгізі сондай оңай болды. Соған үйреніп кеткендер бар қазір қамшылап жүргендер. Ол кезінше соларға зиян тигізіп жатыр. Енді бірте кешеге дейін менде сол моласы онша көп мән бермедім де, сен әлі дәретін сақтайсың, өде берсің, қадағаламаймын, бірақ көбісі солардың жазылмайды, кенше қиындыққа түседі. Себебі неге? Ана бұрынғы жасаған күнәлары қайттан кеп еніп алады да. Міне, көбейіп кеп еніп алады. Ол қандай? Ол мына Інжілді осыдан 2000 жыл бұрын, 2019 жыл бұрын Інжілді айтып кеткен да. Жын шығады үйінен деген. Адам ғой үйі, адам тәні. Үйінен шығады, сосын қаңғы біраз жүретті, бір уақыттарда үй есіне түседі. Үй есіне түсе, өзі қайтып оралады деген үйіне. Үйіне қайтып оралса, қараса, үйінің іші тап-таза, мұнтаздай болып тұр да, бірақ ішінде дым мүлік жоқ екен дейді. Бос тұр үйінің іші. Сосын не істейді? Ол алдайды, өзінен де жаман жетеу шақырып алады дейді. Сөйтеді, сегіз болып келеді деген. Міне, Інжілде тұр. Қазіргі бүкіл емнің бәрі соңғы тіреп тұр да, міне қарап тұрсың. Ол неге? Сенен шыққан қаралық, қара, үйінен сен бүйрегіңді отырды, ол аурудың егесі. Сен басқа ол шықты ғой. Ол шықты да біраз уақыт жүреді де, айналып-айналып кетті, өзінің уақыты бар, шыққаннан кейін пісет. Өзі сол өзі тартылып шықса. Сен тауып келеді қайтадан. Тауып келеді. Ол тауып келгенде ол жолда біраз бүлініп келді ғой. Ол азықтанып келді, иістері жинап келді өзіне. Сол қана қанды сүйіп жинап келді, сен қарасаң, сен әлі сол бұрынғы қалпына өзгермегенсің. Сен алға жылжымағансың. Яғни сенің ішінде Құран жоқ жүрегіңде. Сенің ішінде ананың ілімін түс көрмегенсің. Сен ана ішіңді тазартпағансың да? Ішінде жарық жоқ. Сосын не қауыл көбейіп кіріп алады да мінекей. Сондықтан істеу керек. Адамның мінекей мына бізге келісін ең болғанда екі рет Құранды қазақшасын оқып шығу керек. Оқым келеді. Түс көру керек мінекей. Ата жол жазбасын міндетті түрде оқу керек мінекей. А ол мына сенің дәрет, киім, мына мәсік ию, иісің жағу. Мысалы сен иісің жағу үшін қаншама сасық иісің ал, сен мәсік кидің неғым, сен саси бастайды, басың, шашың түптер аура бастайды, азап болда тұрған. Қашан а, терің қалпына келгенше, сен сонан өтуің керек азаптан. Сонда өз иісіңді өзің жағсаң, сенде иммунитет бойыңда өріс пайда болады. Ана иістерді кіргізбейтін. Ол ішіңде қалған иісті сонымен байланысты ғой енді. Ол үзіледі ішіңдегі иісті. Міне, ол бөлек. Енді ол сырттан қорек ала алмайды. Сондай уақытта оны қуып шығу оңай да, ол оның қайттан кіруі мүмкіндігі азаяды. Міне, ол тек қана енді не істейді? Тамақпен жайма-жаймен кіргісі келеді. Сондықтан ең сен арамас ішетін болсаң да ол қауіпті. Міне, қазір қауіп көбейді. Сондықтан біз жерде айтамыз, қышыған, қышымаған жерді қасыма айналайын. Сен дұрыс ананы орындаған өзінде сен ауруын жазып кетесің. Жазылмайды, өйткені неге? Ана іштегі, ана сырттан алатын бәрін азықты бүлінгеннен кейін, ол іште ол өзінше қалады, сен ана ауру тоқтайды. Бірақ ол ауру жоғалмайды, ол ауру тоқтайды. Ол 3 жыл ма, 4 жыл ма болса, ана өзінше ойлайды, мен жазылып кеттім деп. Енді мына қарабақсылық деген бар, қазір көбейіп кетті. Мен де емдей, анында мен бақсым дейді. Олар не істейді? Сол жіпті үзеді алып тұрған, ана қуатты беріп тұрған. Ол қуат беруші ғой. Қуат беруші қабілетінен ажыратады да, я болса орын ауыстырып жібереді. Басқаны ауруды ауыстырып береді. Ол ауру жоғалмайды. Біраз уақыт айналып кетеді де, мына мүшелігі бір айналып келгенде ауырудан сол аурудан сен өлесің түбі айналып келді. Міне осындай жағдай. Бұны бірақ түсіндіру үшін терең бұған мына ел билікте, бұған дінде, бұған білімді қауымдарда бет бұрып осыны өздерінен ана рухани халден өткізбей, біз енді осы қасіретті көреміз міндетті түрде. Бұдан өтеміз бүгін. Ол өтетін кезең, өткен ол үшін әр адам ол халден өту керек. Қазір ана ауырмайтындар, кәдімгі оттап жүргендер, ол керек емес, әр уақыт керек емес деген. Бірақ олардың ертең уақыты келеді ғой. Тағдыр жетеді, сол кезде ол мұқтаж болған кезде олар оны еселеп алады ауруды міне. Я болмаса балаларын бүгедек қылып алады. Сондықтан енді оларды айта берсін деп емес, оны қазір білмеймін қалай тыйым салатынын, соларға тыйым салу керек те, айналайын, аузыңды бақ сен. Сен жасың келсін әуелі сен. Ана сен 50-ден аш әуелі. Бала шағаңды өсір. Сен дінде шәрсенде шаруаң болмасын. Сенде сенің дінің намаз орындау болсын мінекей. Намаз орында. Ата-анаңды асыра, бақ,
неғыл, қолың бос болса, сонан кейін намаз оқы. Сен ана мешітке жүгіргенді қой, мен ана жәннатқа барам деп. Мешітке де доғарту керек та. Міне. Осы уағызды өтірік доғарту керек та. Сен 5 уақыт намаз оқсаң, сен Құдайға жақын боласың. Сен ана отырған ана инженерден артықсың. Сен ана қой бағып жүрген, сен ана неңнен, сен артықсың өткен, сен намаз оқшың дегенді доғарту керек та. Оны пайғамбарымыз айтқан. Біреу мешіттен шықпайды екен. Жас жігіт, сосын айтты сен, сен немен тамақтанасың өзің депті, кім асырайды сен деген ғой. Ол мен ағам бар, ол мал бағады, намаз оқуға қолым, мешітке келуге қол тимейді деген, сонда соның намаз дұрыс екен депті.